кешегі тойды қарап отырып бір мотивация алған бір ер азамат бар екен. Мүмкін сол жігіт тойдың күнін айтпаса да қашан жұп болатынын айтып қалатын шығар. Мұса, ортаға келіңіз. Қандай ғажап ес, жат-жат-жат қиялыма ілес. Қандай ыстық жүрегімен сүйес, созылған кірпігімен күш. Ал Мұса, қалың қалай? Ассаламу алейкум. Жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы, шүкір. Көңіл күйіңіз жоқ қой. Кеше тойдан соң жоқ қалдыңыз ба? Ойбай, тойдан кейін ішкенім бар деп ше. Ой, Мирас ханым, қыз қырқын мен билеп. Негізі мен көңіл күйім не үшін жоқ деп айта салайын енді. Кешегі қыз жоқ қой ортамызда, отырған жоқ қой. Кешегі билеген вальс сол қыз. Ортамызда отырғанда көңіл күйі басқаша болатын ба еді деген сияқты. Жалпы сұрай екен бірінші енді. Енді жағдай сұрасып жатыр ғой, қалай бәрі аман ба? Жақсылыға шүкір, бәрі күшті, керемет. Көңіл күйің неге болмай тұр? Жақсы, жақсы, жоқ, жақсы. Денсаулық бәрі күшті, үй іші аман есен. Онда біз алдымен жансаяны шақырып алайық, одан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Жансая ханым, қош келдіңіз. Дегіміз келіп тұр ғой. Бірақ ат деген ай жоқ болып тұр. Келмеді, келмеді, келмеді. Келген болу керек. Шынмен келмеді, Мұса? Жансай жоқ. Жоқ, жоқ, ой, алаңдап қарасаң да. Барып келсеңіз болады. Несіне қарайтыңыз? Бәрін біліп тұр Галимира ханым. Бірақ біз ойлап тұрмыз, енді келмеуінің де себебі бар шығар, өйткені осындай бір жазбалар қалдырған екен өзінің сторис парақшасына. Өзінің парақшасындағы сториске көріп алсақ Жансаяның. Ал құрметті жақсылар, жалпы біз Жансай екеуміз күшті дос болып қалатын болдық ортақ шешіммен. Біз жалпы түсіндік енді бірінші екінші кездесуден. Ойларымыз, жалпы ортақ интерестеріміз деген сияқты. Сондықтан осындай жаңалық ол біреуге жақса, біреуге жаман болуы мүмкін. Бірақ ең бастысы денсаулық, ел аман жұрт тыныш болсын. Иә, мына бір видеодан кейін қыз қалай келсін, Мұса? Дос қызыңыз. Енді ода тұрған ештеңе жоқ шығар деп ойлаймын. Себебі кеше біз бірге тамақтанып, әңгімелесіп қайтқан болатынбыз. Енді ортақ шешіммен деп астын сызып айтып отырмын ғой. Себебі кәдімгідей ашуға тырыстым. Ол қызда басынан түйген, жалпы бірінші кездесуден кейін, сосын кешегі соңғы эфирден кейін деп айтты. Я екеуміздің интересіміз, екеуміз бір-бірімізге антонимиз сияқтымыз деп жалпы бір-бірімізге келмейтінімізді түсіндік, жалпы ода тұрған ештеңе жоқ шығар деп ойлаймын. Оны неге студияға келіп бір әңгіме қылып барып тоқтатпадық енді сәл сырттан тоқтатып? Мен кеше ол қалай айтсам екен, ойда ондай ештеңе жоқ, жалпы сөйтіп сторис сала салып сол жақтан шығып келе жатқан кезде екі сағат бардым пробкамен, миым ашып тойдан кейін. Сосын тамақтанып болғаннан кейін жаңағы ойда ештеңе жоқ, сөйтіп салып жібере салдым. Жоқ, бір қуанышты жаңалық сияқты жеткізген екенсің, әрі ортақ шешіммен дос болып қалдық, бәрі дұрыс деп. Енді ана жерде эмоциям білмеймін, ненің эмоциясы екенін, бірақ есімде жоқ нақты. Алимира хан, Бауыржан мырза, сіздерге бір сұрақ қоя кетсем бола ма? Бола. Жалпы осы Мұса өшірдегі қатысушылардан не ерекшелігі бар өзі? Ешқандай? Қарапайым бәріміз бірдей деңгейдеміз. Енді қараңыздар, не ерде не көріп тұрық, білген істеп жүрген адам тірлігін көріп тұрық та. Біз бір кездесу мақыл, бір видео әкемесек жерден алып жерде саламыз. Кіреміз да бұлай кегенде. Көміліп кетеміз. Ал бұл күсі деген сыртта инстаграмда тоқтата салады деген. Анау бірінші аяулымда шақырайын деді рұқсаттарыңыз, бердіңіздер. Келіптіп сыртта кемейтін болды, иә, кемейтін болды деді. Одан кейін барып үміткер келді, үміткер келе тұрған ерде қанша қызбен флирт жасап жүр. Влог Айнұрға ұнайсың, кездесейікші. Енді қараңыз, нерде сыртта инстаграмда тоқтатып тастап тұр. Біз нерде не үшін отырық? Бүкіл халықтың алдында талқылау үшін отырық. Нерге инстаграмға самақ қойсын, бұл өшірге шығып айтсын, сонда орынды болар еді. Ал енді қараңыздарда нерде бір Мұса бар өшірде, ағаларымыз бар, сәл-сәл енді үлгі алатындай ағаларымыз қой, бұлай керегінде. Базар жоқ, қайтан жарсыр, мен үлгі амақ қой, бүйірге ағазды үшін келген жоқсыңдар. Бірақ енді мысал түрде қарағанда бір жерге жұмысқа кірсек, сөрдегі бір жақсы маманға қарап үлгі алып, сөрде жақсы маман болуға тырысасың ғой. Дәл солай біз Мұса ағаларыма қараймыз, бірақ осы тірліктеріне қарап мына қатысушылар не істейді деймін да. Менің ойымша ойлаймын, бұл өте әділетсіздік деп.
Жоқ, әділетсіздік қой, бірақ әр адам өз үшін жауап берсін деймін. Және біз ол үшін білесіз, эфир сыртында болсын, былай болсын, қатысушылармен ол дүние айтылады. Және Мұса, сол сұрақ өзіңізге, Димаштың айтып отқан сөздерінің жаны бар. Және сіз әдейістеп жүрсіз, әлде жобадан шыққыңыз келіп жүрме, олай болса, бірден айтыңыз, олай білгеніңізді істеп, бір қызға сезім білдіріп, екінші қызбен былай сыртта өтірік сөйлесіп, олай қылтың-сылтыңмен сіз жобада отыра алмайсыз, Мұса. Әлде көңіліңіз басқа жанда ма? Оны айтыңыз. Менің тек қана бір ғана ниетім бар жалпы негізі. Енді белсенді қатты іздеп отырмын негізі. Өзіңіз көріп тұрсыз ғой. Иә. Қатты іздеп отырмын болашақ жарымды. Енді сөйт өстіп жүріп енді жаңағыдай аңдамай басып, аңдамай істеп жүргеніміз бар шығар енді сырттан қарағанда. Иә, ол нәрсені мойындаймыз. Енді десек те ертерек үйленсек екен деген ниет болды. Аялым шақырған кезде де осы мен примерно білдім өзім жақсы қыз екенін. Жаңа жылға дейін үйленіп кететін шығарым деген кәдімгідей өзіме іштей дайындықтар болды. Енді ол болмағаннан кейін не істейміз, енді өмір тоқтап қалмайды, ары қарай жылжытамыз. Көру керек қызды көрмекке, қымызды ішпекке дейді ғой. Жоқ, Мұса, мынандай мәселе ғой, қайырлы күн. Қара, Димаш айтып кетті де, білген істеп отыр деп. Адам қандай кезде білген істейді, менің ойымша. Енді қызды шақырдың расымен де, ұнататын қызыңды шақырдың, ол келмеді, ол болмады. Олар не үшін келмей қалды деген сұрақ өзіңде туындай ма кішкене? Менің ойымша, саған келмей қалған себебі, одан кейін басқа қыздардың да жақсы бір пейілде саған отношение жасап, бірақ кейін беттері қайтып қалғандығы, бұның барлығы таза өзіңнен деп түсін да, қатенің барлығы. Өйткені пошонтай дейсің, анан бір еркелетіп қаласың, мынаны бір еркелетіп қаласың. Алдыңғы сезондарда осы кішкене қалжыңға жақын адамдардың тарапында да осындай мәселе болған негізі. Сәл кішкене сен енді менімен тетелес адамсың ғой, менен кейінгі замандас деп айтсам болады да, сәл кішкене жинақталсаң шашырамай. Еркексің, түрің бар, түріңе, бойыңа соответствосында кішкене іс әрекеттер жасасаң, мүмкін қыздар сол кезде саған келер и сенің көңіліңді табар деген сияқты. Әйтпесе қарасам, мына үміткердің келмеу себебі сыртта жұп болайық деп оған ұсыныс тастай саласың, одан кейін онымен стористі тоқтата саласың. Әлде болмаса саған бұл ортаның бір мұқтаждығы қажет емес сияқты менің ойымша. Онда расымен де орынды босатқан дұрыс шығар өз орныңмен. Жоқ, мен айтып кетсем, ерекеңе жауап беріп кетсем, жарайды, Мұсаның істеп жатқан тірліктерінің дұрыс емес жері бар шығар. Ереке, бірақ осыған дейін соңғы сіздің үміткеріңіз өзіңізге ұнап жатыр ғой енді. Оған дейін сізде талай қыздарды сынадыңыз ғой, талай қыздармен сыртта тоқтаттыңыз, талай қыздармен осы жақта біраз текетірес болып қалған сияқты мәселелер болды деген ғой ереке. Тоқтатсам, енді бар Мұсаның мәселесіне қарай айтып отырсың сен, осы төңірекке қарай. Менде мен өзіме кір жуытпау мәселесінде айтып отқандығым емес. Мен сыртта тоқтатсап, болмаса сыртта бір жұп болайық, болмаса бір осы-осылай қадамдар жасайық деп өз білгеніммен ондай қадамдар жасаған емеспін. Дәл ортада тоқтатып, осы ортада тоқтап, осы ортада шешілген мәселелердің барлығы. Иә, енді Ожаң түсініп тұр қой енді. Қателеспейтін адам жоқ дейді ғой енді. Мұса осы жылы, енді осы жылы соңғы, осы жылы үйленем дейді да, Мұса сондай ниеті бар да. Үйленем дейді, жан-жақтан енді қыздармен іздеп жатыр. Мына қыз маған келе ме екен, ана қыз маған келе ме екен деп іздеп жатқанда ешқандай айып жоқ деп ойлаймын жалпы. Енді қара, соның барлығын Мұса сен үлкен жігітсің ғой, бірақ ретімен істесе да, жөнімен дұрысынан істесе, бола ма? Болады. Жоқ, расымен де Ерасыл айтып жатырсыз ғой енді, әр жақтан қыз іздеп жатыр деп. Мұса, расымен де сіз ержігіт айтқандай орнымен істесеңіз болады ғой. Бір қызбен болмай қалды, екінші қыз. Үшінші қызбен болмай қалды, төртінші қызбен сөйлесіп көрсеңіз, онда біз сізге ешқандай сөз айтпайтын едік, Мұса. Сондай болып отыр ғой енді. Жоқ, сіз бәрімен бір уақытта, бір секундта болып жатыр, түсінесіз бе? Жоқ, кешегі видеолар тарап кеткен мақұл қонақ қыз ғой енді, сіз өзіңіз сыйластық танытып, енді жалғыз құрбысы келіп отырғаннан кейін, сонау Ақтау қаласынан келіп отырғаннан кейін сыйластық танытып, сіз биге шақырып, соның жанында әңгімелесіп отырғаныңызды біз оны жақсы жағынан түсіне аламыз. Одан кейін тағы бір видео тарады біздің Мөлдір, мисс Мөлдірмен вальс билеп жүргеніңіз. Ода да бір құлағына сыбырлап, бір жақындасу, бір әңгімесі болған сияқты естілді. Және де жарнама уақытысында да, ай, осы екі қыздың қайсысын көрсем екен деген бір әзіл қалжыңдарыңызды естіп қалған едік. Одан кейін бізге ой келді. Айнұр, Жансая, Мөлдір, енді білмеймін, қонақ қызды қосқанымыз дұрыс па, ол қатарға қоспағанымыз басқа ма. Біз білмейтін, біз естімеген қаншама қыз жатыр ар жақта.
Үміткеріңіздің жазғанын біз қазір шығарсақ кішкене дөрекілеу болып қалады. Өйткені мен ол жігітті кәдімгі салмақты жігіттердің қатарында деп ойлаған едім. Менің көңілімнен шықпады. Мен өзімді төмен түсіргенде етіп ол жерге барып, тағы да абыройымнан айырылғым келмейді дейді. Енді орысшалап жазған, мен соны сізге жарнама уақытында. Оны сен, я білем, оны сен. Ол жазып жүргенде біз бетпе-бет сөйлескеміз, оны сені. Сырттан мен қандай көрінем, өмірде қандай екенмін деген сияқты ол сұрақтарды тікелей сұрадым. Мен сен күткен мұсай солай жалпы ойыңдағыдай болды ма деген сияқты. Жоқ, мен осындай деп ойлағанмын деген әңгіменің бәрін бұл маған өзіме айтқан. Мен оны нәрсені нормально қабылдадым. Кез келген адам өзінің бір қалай айтсам болады, бір еркелігі болады, көрсететін, көрсетпейтін деген сияқты. Оны эфирде көрсететін кезіміз болады, эфирдің сыртында көрсетпейтін кездеріміз болады деген сияқты. Оны сен мен мойындаймын оны сен, иә. Мен идеалды адам емеспін. Ал енді қыздар мәселесіне келетін болсақ, мөлдір ол танысым. Тойда кәдімгі би деп қабылдасаңыздар болады, оны жақсы жағынан. Салтанат құдаша деп кеше тиісіп жүргеніміз бар. Нұрсұлтанда отырдық, қасында құдағи құдағи деп отырдық. Ол да тиісіп отырды. Енді қалай бар солай айтып отырдық енді кеше. Сөйтіп араласып жалпы көңілді отқанымыз бар, енді сөйтіп көңілді отқанымыз бар. Жоқ, Мұса, сіздің сырттағы біз ұрсамыз ғой енді сізге, айтамыз, Мұса неге бұлай істеп жүрсіз деген кездегі Мұсаның жауабы тіпті қалай айтсам екен, мен үйленгім келеді дейді. Қалай да болмасын, маған бір өтірік, ойын күлкі, біреумен жай ғана жүріп көру, уақыт өткізу керек емес, маған тек қана үйлену керек және соның қамын жасау керек деп айтасыз. Бірақ эфирге келген кездегі мынандай дүниелерді естісек, үйленудің қамын жасап жүрген бір ер азаматтың ісі емес сияқты көрінеді. Былай ғой, қазір енді сізді толықтай тыңдаймыз. Не қалайды Мұса жалпы, әлде жобамен қоштасуға дайын ба? Біз оны түсінбедік. Жарнамадан кейін бірге білейік. Төремен жарнаманан оралдық, ортада Мұса, бірақ үміткер жансая келмеді. Сосын неге ондай әрекеттер, неге эфир сыртында тоқталу, кеше қыздарға қырындау ма, әлде қонақ қылу ма мақсатында жасалған дүниелерді сұрап жатырмыз. Жауапты айту барысында Арина екеуі сөйлескен болды, кездесу болды ма болмады ма, қазір сіздермен біздер бірге білетін боламыз. Ал белгі Айжанның қолында, жазып алсаңыздар. Айман Шолпан. Айман Шолпан Мұсаның жүрегінде неше қыз болған? Осы орайда өзімнің пікірімді айта кететін болсам. Не болды? Мен айтып болсам бола ма енді? Енді Мұса жаңа сөздерін барлығын тыңдап отырдым да. Арина, сіз қазір сәл ашу басыңыз, бір пікір тыңдай салайық ортаға, иә? Мұсаның бағынан бері пікірін мен тыңдап отырдым да, ол кісі былай айтып жатыр да, мен еркелігім дейді. Жалпы негізі ер балаға еркелеген жараспайды. Мұса, сен туған күнің қай күні? Орта еркелейтін жер емес, қыздың алдында сіз отбасы құруға келіп отырғандықтан еркелеп жүрмін деген сөзіңіз артық болды деп ойлаймын. Одан кейін біз бұл жерде не үшін сізге наразы болып нені жеткізе алмай жатырмыз? Былай ғой негізі, Мұса. Иә, таныстық алаңыз, сіз дұрыс айтып отырсыз, танысу керек. Бірақ та сіз өткенде айттыңыз, аяулым деген қызды шақырдым, мен жаңа жылға дейін ол қыз келетін болса үйленіп кететін едім дедіңіз. Үйленіп кететін жігіттің сезімі бір жұмада, бір күннен кейін сөніп, одан кейін Айнұрға келіп, одан кейін тағы бір қызға келіп, олай болмайды ғой. Сіз біреумен дұрыстап, жаңа Альмира ханым дұрыс айтып кетті, бір қызбен дұрыстап сөйлесіп ал, ол кісімен болмағаннан кейін бірақ екінші қызбен танысу керек қой. Бірінің үстіне бірін сапырасыз да, одан кейін біз сізге қарсы шықсақ, мына жерде сендер пікірлеріңді айтпаңдар, сөйтпеңдер, бүйтпеңдер деп айтып жатсың. И одан кейін жаңа жарнама кезінде Аринаның алдына келіп, сен жігіт ретінде дікіндеген вообще жараспайтын нәрсе, бұл не нәрсе? Сіз өткенде айттыңыз, мен ер азаматпын, қазақтың қыздарын сыйлайық жігіттерде отырған жігіттердің қатарының бірі едіңіз ғой, енді неғыл деп сіз жаңа айтты, өзіңіздің күшіңізді көрсетіп жатсыз. Негізі жалпы ер азамат табиғатынан, ол кішкентай болсын, жіңішке болсын, ауру болсын, ер азамат әйелдің қасында все-таки күші көп, мысты болады, әйел адам қорқады.
Siz eşteme istemeseniz de arena közüne jas алып қалды шыны керек. Қорқып қалды шыны. Олай істеуге болмайды. Айжан, сен бұл жерде тұрстап түсінсейші, мына жақта екі жақтан болып жатқан жоқ қой. Кішкене де аренада тілін тартып, тістеп мына жақта еркек адам ғой деп бір айтты, екі айтты, өзі допускать етіп мына жақта провокацияға Мұсаны шақырып жатыр ғой. Ол ешқандай күш көрсеткен жоқ. Сен бұл жерде Мұсаны өйтіп жаман дөрекі, анда қол көтеретін шығарып жатсың ғой, бір дұрыстап халыққа жеткізсейші. Ондай нәрсе болған жоқ бұл жерде, дұрыс түсінбе. Мына сөздер Ләззат ханым айтқанына біз қуанып отырмыз бірақ. Мұса ол анаржа ар жақта отыр, арена бер жақта отыр. Ол мында келіп, зачем келеді? Ер азамат бұрылды, кет қал, болды, әңгіме сонымен қалады. Иә, енді мен әңгіме мен туралы отыр. Ол Ләззат негізі сен емес, негізі Аян айтатын болса, ол пікірді мен қабылдайтын едім. Ал сен айтып отқаннан кейін мен үшін ол күлкілі дай, ренжіме. Сен сонда оқыс адам бұны құрып тұрған жоқсың ба сендер? Неге сендер абыройын түсіресіңдер оны басқа адамнан? Қай жері артық оның? Қай жері кем оның? Қара, мен сөйлеп отырмын, Мұса. Сен менің алдыма шығып сөйлеп отырсың. Мен бітіргеннен кейін уже айтсам болар еді. Сен сөйлемей қойсаң да болады. Тоқта, сен емес маған пікір. Бір тиын қызық емес. Болды, Арина, Мұса, өтініш пікірлеріңізді алмаспай ақ қояйық. Болмады деген сұрақ белгімен қалып қойды. Иә, жарнама уақытында білдік, естідік. Құрметті көрермен ешқандай кездесу болмаған. Біздің енді бар білгіміз келгені, екеуінде бір сол кездесуде немесе сол бір таныстықтан қалып қалған реніштерді эфир барысында шешіп жүр ме деген сұрақтар орын алған болатын. Шешіп алдық, мүмкін олай емес, уақыты келгенде мүмкін басқа шындықтар біле жатармыз. Ал қазір Мұса, сізге жалпы қандай қыз керек, сол мәселеге көшейікші. Иә, өйткені қалған әңгімелер сәл боста болып кетіп жатыр. Мен мына жерде айта кетейінші, құрметті қыздарға, қыздар тілін тиса біз вообще ашуланбаймыз ғой. Негізі өзімізден өзіміз отырған адам расында тып тыныш отқан бүркітті ләлә ләлә үркітті дейді. Сондай мақал бар жалпы. Ол намысыңа тіліңмен тимесе, мына тіл деген бар ғой, сүйектен өтеді сөз деген. Сондықтан мен мына жақта өз алдыма отқан адаммын. Та-та-та-та-та, мен қой деп айттым, қой. Көріп отырған мен адамдар. Сен анан адамды жерге ұрып жатсың. Анау айтса, хорошо, сен кім едің деп. Сен кім едің вообще? Мұса, ер азамат қашан ер азаматтығын дәлелдейді, білесіз ғой. Егер айтпасақ, қыздар бетімен кеткен, оны сіз өткенде мойындағансыз. Мен тағы да айтамын, қыздар кішкене уже шекарадан асып баратсыңдар. Неге? Қой деген кезде, қой деген кезде адам қою керек. Потому что малды да сен кет десең кетеді, жүресің, жүреді. Болды енді, жабылды ғой тақырып. Біздің құндылығымыз сонда, одан төмен түсіп барады ма жоқ әлде? Қыз баласын сыйламаған ер азаматты біз неге сыйлау керекпіз? Бағана жарнамадағы нәрсені енді қайта оралмайық деп айттыңыз ғой, бірақ мен қайта оралғым келіп тұр. Бұндай әрекет көрсеткен, бұлай ұрсып сөйлеген жігітке тұрмысқа шықпаймыз біз. Шықпайық. Ол өте дөрекі нәрсе. Ертең сіздің әйеліңіз болады, қызыңыз болады. Айналайын, сен не болған көрдің ғой мына жерде, дұрыс па? Енді қыздар жақтау керек екенде, болар да болмай, сен қыздар жақтай бересің ба? Жақтау емес. Жоқ, сен тоқта, тыңда енді, қара. Не болған көрдің ғой? Жігіттер не ағып отырсыңдар сендер? Мен көрдіңдер ғой мысалы. Мұса, неге сендер өзің жауап бермейсің? Мен өзімнен өзім барып аренаға бүйтіп не ағып ұрсам екен, өзімнен өзім барып сөз айтып өзім ұрсып кетсем екен. Жоқ, Мұса, сендер не қалап отырсыңдар? Дәл қазір біз осы жерде қыздар мен жігіттер екі жаққа шығып көтеріліс жасауымыз керек па? Жоқ, Альмира ханым. Біздікі дұрыс, сендердікі дұрыс емес деп айғайлап шулап. Өтініш, кешірім сұраймын. Бір минут сөйлемейді онда. Бірақ осы жерде екі жүргізуші болды. Жүргізушілер, сіздер жөндеріңізді айтып, мына жерде бар ғой, кімнің ақ қарасын екен. Мұса, сен емес бізге не үйрететін жайықсы ғой, иә? Мен бағанан бері айтып отырмын, мүмкін ол тақырыпты жабамыз деп. Өйткені адам ашуға булықса, аузынан неше түрлі ашуға булыққан сөздер шығады. Сол үшін үндемей басқа тақырып туралы айтайық дедім. Енді қозғалып отқан мен емес бұл жерде. Мен жарнама уақытысында да сіздер екеулеріңізге де айғайладым, ұрыстым осы жерде, қоя салыңдар болды деп. Арина өзімен өзі отыр. Мұса, сіздікі ер азамат ретінде мына жақта отырған жерінен ер азамат ретінде барып Аринаға тақалып барғаныңыз дұрыс болмады. Ал былай келген кезде әрине қыз, Мұса, мен мүмкін айтып аламын. Мұса. Дұрыс айтсаңыз, дұрыс айтыңыз, болмаса айтпай қойыңыз. Сабыр. А, сонда мен сізді жақтауым керек, сонда басқаша сөйлемеуім керек па? Айтып болсаңшы, мен сосын айтайын. Мен ақ қарасын айтып отырмын, кімдікі дұрыс, кімдікі дұрыс емес. Қарашы, айтып қалай болған, мен сосын айтайын. Мен көргенімді айтайын. Жарнама уақытысында Арина мен Мұса сөзге келіспей қалды. Одан Мұса осы жақта отырды да, біз сабырға шақырып, Мұсаны әңгімеге шақырып отырдық Бауыржан екеміз. Әңгімелесіп отырған кезде Мұса қыздар туралы айта бастады. Неге қыз баласы дер кезінде аузын тыймайды, неге сөз қайтарады, ер азаматтың ашуын туғызады деп бастаған кезде Арина бір-екі сөйлеп қалды ма, мен оны тіпті байқамадым. Мұса осы жерден тұрып, сіз Аринаға дейін жүріп бардыңыз, бірақ Арина келіп шу шығарған жоқ. Арина сол жерде отырды. Ал сіз жақындап бір болады ғой, абьюзерлік түрде сіз агрессия таныттыңыз да қызға барып.
жанына жақындап тұрып, не қалап тұрсың деп айғалаған кезде, тіпті жанында отырған Арина емес, менің есім шығып кетті, Мұса. Ал ер азамат ретінде сіздің сол қадамыңыз дұрыс болмады деймін. Айтпесе, иә, қыз баласы төмен тұру керек. Аузын жабу керек дер кезінде. Мен жерде мен сіздерге айттым, жалпы қыздар, қазір қыздар тілін тыйса, біз іштеңіз осы әңгімені айтып тұрған кезде, анықтан менің адресіме қарай отырған жерінен тікелей менің адресіме қарай әңгіме кетті. Сіз оны білдіңіз. Потому что бәрік нәрсе ешқандай музыка болып отқан жоқ. Арина қой деді мына жақтан. Қоймаймын өзім білем. Тоқтаңыз. Бауыржан естідіңіз бе? Мен айтып отырмын ғой менің. Қазір айтпа мұса, мен айтып сосын. Аха. Сосын айтты, қой деді. Менің адресіме сөйлемей қой деді. Өзім білем деді. Мен тіліңе ие бол деп мен бардым оған. Тіл сенікі, дұрыс. Бірақ біреуге қарап сөйлейтін кезде ол заңмен де қорқылады. Сен біреуге өзіңнен өзің сен адресіне қарай сөйлей алмайсың. Оның жеке адресін сөйлей алмайсың. Заң қалай тұрсын? Біздің еркектің намысымыз бар. Мен аяқта вообще оған қатысы сөйлеген жоқпын. Ал аяқтан менің адресіме тікелей қатын сияқты салғыласып, бабник, сен бабниксің деп отыр. Былай, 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 былай. Көрген жоқ па? Маған қарап сөйлемей қой деп үш рет мен саған айттым. Өтініш, маған қарап сөйлеме. Сөйлейм, анау мынау деп отыр. Мен содан кейін өзімнен шығып кеттім. Мен сондықтан айтып отырмын қазір. Сіздер жүргізушілер өтініш ақ қарасын көрдіңіздер сол жерде. Ана қызға, "Ей, деп қойсаңыздар, сіздер тыңдайды. Бізді сыйламай отырып көріп отыр еркек ретінде." Қымбатты көрермен, дұрысынан түсіндіңіздер, тікелей эфир эмоция шынайы бағдарлама болды. Осындай болады. Егер бұл шынайы болмаса, бұндай дүниелер қазіргі таңда шықпас еді. Былай болды. Тазасын айтайық. Мұса, сен жалпы мен бауырымсың. Арина, менің қарындасым. Әр қазақтың қызы қарындасымыз. Әр қазақтың бауыры. Бауырымыз деп қарайтын жігіттердің қатарындамыз. Ал былай келгенде сендер бір келкіде біреуіңді жақсы, біреуің жаман емес. Бәрің бірдей қатысушы. Енді қара, Мұса, адами тұрғыда сен Аринаға жақындадың да менің жеке маған жекеге қатты ауыр айтпа, мен де саған айтпайын, жарай ма деп сен дұрыс шағымдадың. Бірақ Арина айтты, Мұса, мен сені эфирде де, эфирде еместе де, мен қалай бар, солай айтам, сен мынандайсың дедің. Сосын сен сәл ашуландың да, Арина, мен саған ескертем, мүлдем менің адресіме ондай сөздер айтпаш дедің. Арина айтты, енді Мұса, сен сондай болсаң, мен пікірім ғой, сен пікірімнен жөнделсе деген сияқты, мен екеуің сәл дұрыс емес болып қалдың, сен келіп отырғаның рас. Отырғаның рас. Арина да отыртты, бірақ Арина отырған кезде бір ашуы шығып кетті ма, саған қарай сөйледі. Сенің бұл жердегі бір қателік жасап қойғаның қасына барып сөйлегенің, оны Мұса өзінде мойындап тұрған шығарсың ашуыңды. Мен ашулансам өз өзім істей алмаймын, мен ашуланып бара жатырмын деген кезде отырдың сен. Бірақ енді сөйлегеннен қасына барып осылай сөйлегенің саған негізі сырт көзден дұрыс емес көрінді. Сосын мен мән бермеуге тырыстым, сосын Альмиран дауыс шықты. Қойындаршы, Арина қойшы, Мұса сен де қойшы деп. Бірақ сен айтарыңды айтып жатқан кезде Арина айтты, мен сенімен саудаласпаймын, Мұса бопты. Мен үндемей қоясам, сен барш деді. Сосын сен кетіп баратында бүкіл қыздарға деп ескерттің. Қыздар, жандарым сол деп жылы сөйледің. Ол жағында бар. Мен қатты кетпеңдер, бір-бірімізді сыйлайық деген сияқты пікірмен, көзқараспен екеуің қалдыңдар, бірақ бұл жерде сенің ашуланып барғаның сол жері өте қатты дұрыс емес болды, Мұса. Және сен осы іс-әрекетің үшін дәл қазіргі таңда кешірім сұрасаң сенің ештерің түсіп қалмайды. Жаңа Арина кешірші деп жатты, не үшін кешірім сұрап жатқанын қазір сұрайтын боламын. Бұл жерде құрметті қыздар, құрметті жігіттер, қыз өз орнын білсе, ер кісі өз орнын білсе, және Мұса, қалай айтсам болады, турасын айт, туғанына жақпайсың дейді ғой, сен қазіргі таңда сәл ашуланып жүрсің менің ойымша. Себебі сен бұндай емес едің. Қазір де қараш ұш деп атсын. Бір сенің тарапына ешқандай бір жаман пікір айтылмау керек сияқты болып ойлап жүрсің соңғы кездері. Олай өмірде болмайды ғой олай. Бәрі адам туралы жаман пікір айтылады. Енді осы жерде қай жерде мен дұрыс емес айттым, айтшы? Жоқ, барлығын әдемі жеткізуге тырысып жатсыздар ғой енді. Барын түсініп отырмын ғой. Эмоция деген нәрсе болады да, мысалы, ер адам намысы өзі оянған кезде, ол шар емес там немен инемен бастың сырып фет шығып кете салатын. Біз эмоция біраз ұстаймыз ғой, дұрыс па? Шыны керек ол нәрсе. Барып темекі шегеді, біреу барып бірдеген ұрады. Сыртқа шығып келеді, ашуланады. Біреу сөйтеді деген сияқты. Ана жерде мен мына жерде айттым. Арина, сен мен жеке басыма айтатын нәрсе айтпай ақ қойшы, хорошо деген кезде тұрды да да-да-да-да-да, сен по фактіне андайсың деген сияқты. Адамның эмоциясымен ойнап енді ең соңында адал жиын жасаған сияқты бапта кешір ал да-да-да дегені ол дұрыс емес ол ше. Мен көріп тұрмын ғой эмоциямен кімнің қалай санайтынын, қалай сөйлейтінін ше. Мен сондықтан жалпылама айттым, қыздар жігіттер бір біріміздің артық кетпей ақ қояйық, құрметті қыздар деп. Енді қазір Аринаға былай жауап береді. Арина, сен неге олай істедің десең, мен дұрыс нәрсе істейтін едім егер маған Мұса дұрыс сөйлесе дейді. Мен оған сөйлеген жоқпын ғой по факту, оны көріп отырсың. Жоқ, сен қасына барып ашуланғаннан кейін. Мен не үшін бардым қасына? Бауыржан мырза, қараңыз енді, мен өзіме жын емеспін. Мына жақта әңгімелесіп тұрмыз, басқа тақырып сөйлесіп тұрмыз. Иә, Әмира ханым, тұрыңыз. Мен қыздар тағы бірдеңе дегенде ана жақтан таң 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 көң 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 еткізген әңгіме айтылды. Сосын бұрын да, ей, қой, маған қарасы сөйлеме, мен саған сөйлеп отқан жоқпын. Оны айттың, иә, тіліңе ие бол дедім. Тағы жоқ, та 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 та
Басына барып мен түсіндіріп отырдым. Уже эмоцияға беріліп барады мына жерде. Сенің орнында басқа жігіт болғанда мен өзім ұстап тұра алмаймын. Сен қыз боласың деп. Мен бәрін жатығымен. Енді сөзге түсінбегеннен кейін адамды қалай жеткізесің оны айтыңыздаршы. Жоқ, Мұса, бәрібір сіз ер азаматсыз ғой. Сіз бәрібір жоқ түсіндім мен оны. Ол қыз баласы ашуын шығару үшін сіз жаңа айтып жатсыз ғой, ер азаматтар ашуын қалай шығарады? Біреу барып бірдеңені тебу мүмкін, ұру мүмкін. Ал қыз баласы әйтеуір ауызша болсын, ауаға болсын, айтып ішіндегісін жеңілдеп алады. Енді Аринаны солай түсініп отырмын және сіз ер азамат ретінде сыртқа шығып барып су ішіп келсеңіз де бәрі жақсы болып кетуші еді да. Мен сол үшін бастым. Арина айтып айтқан жоқ, Мұса, болды, қоя салайық деп мен тақырыпты жабуға кірісіп жатырмын. Сіз барып ашуланып бара жатсыз. Мен соны мен сол жағынан сізді дұрыс болмады мысалы. Енді мен кешірім сұраймын, бірақ мына жерде неден басталды, тыйымды кімге көбірек салып жатсыздар? Ер азаматты тыйып жатсыздар мына жерде. Сен кетіп қаласың ал сен. Ал неге қыздарға тілдеріңе ие болмайсың? Бірақ тілдің арқасында осы жерде үлкен жанжал болып кетуі мүмкін. Сол тілдің арқасында екі ғашық бөлініп кетуі мүмкін. Неге қыздарға қаттырақ тыйым салмаймыз? Мұса, сіз білесіз ғой, біз тыйым салатынымызды. Сіз жаңа да айттыңыз, сіз мойындадыңыз қыздардың артық кетіп жүргенін деп жаңа бір сөзіңізде тие кеттіңіз. Мен бәрін айттым, қыздар құтырмаңдар. Жоқ, сіз менің тарапым айттыңыз ғой. Альмира ханым, сіз өзіңіз де мойындадыңыз қыздардың қазіргі кезде артық кетіп жүргенін дедіңіз. Оны білесіз, әр біздің қатысушылармен өткізілетін жиналыста ол айтылады. Қыздар оны мойындайды. Бір қыз бетіме шығып, ойбай, біздікі дұрыс деп айтпаған, олар мойындайды. Бірақ жаңағы жағдайдағы кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс екенін ақ қарасын ашып айтып жатырмыз. Бұл жерде Мұса, сенікі дұрыс, Аринаңкі дұрыс деген біз жоқпыз. Біздікі тек сабырға шақыру. Мен айта алмаймын, әркім өзі біледі ғой, кіммен қалай сөйлеседі. Бірақ егер артық кетіп балаға сөз айтып жатса, мен Аринаны тәйт деп өзім ақ қайтаратын едім. Ал егер сіздер солай сөйлесіп үйреніп қалғаннан кейін мен оған барып Мұсаға олай сөйлеме деймін ғой. Мен Аринамен ондай әзілдеріммен жеке басқа кететін ондай мен Аринаны мазақ қылып жүрген жоқпын. Ауыл тұрады да бәрімен қалжыңдасқан сияқты маған жеті, мен басқа сенің әзілдеп жүрген жігіттердің қатарының емеспін. Маған тіліңді тартып сөйле деп айттым. Демек бір-бірлеріңізге енді бір емес, екі үш рет ескерткен мана неде жүрген кезде мен саған там ер жігітпен жақсы ойнайтын, мен саған ер жігіт емеспін, мен саған басқа емеспін деп айтқанмын саған. Жоқ, шекарадан тұрады да тілімен кетіп секіріп кете береді. Сондықтан құрметті қыздар, менде мінез бар. Ал мінезді мен көрсететін жерде ғана көрсетемін. Сабыр, Мұса. Мынандай мәселеде енді ер жігітпен ойнайсың, дұрыс, енді дұрыс жағын айтып отқан шығарсың, бірақ мен сәл дұрыс түсінбей қалдым да. Сонда бізде мінез жоқ, сенде ғана мінез бар деген сияқты айтып отырсың ба? Болды енді ер жігіт. Жоқ, сен екіншіден, жоқ, Мұса, өзің проблемаң ер жігіт. Сөзін тыңдадым, мен сөзімді тыңдасаң. Сенде, менде де осындай мінез бар негізі. Ұқсастық бар да көріп отырмын. Мына тез жанасың және біреу бірдеңесін айтып қалып жатса кейде ақиқат шығып кететін сөздер болады. Сол нәрсе бізге ашты тиеді, исаған да ашты тиіп жатыр да. Сен сол нәрсені көтере алмай қалып қазір уже мына жерде жүргізушімен қатар қатысушыларды қоса сен бір уже жанып кетіп жатсың да, кәдімгідей дөрекілік көрсетіп жатсың. Дөрекілік сенің менің де бойымда бар, бірақ мен соңғы кездерде ойланамын да осы нәрседе. Сенде қойған дұрыс, менде де бар болса, менде қойған дұрыс. Бас кеспек болса да тіл кеспек жоқ. Менің ақ қарайсын екенім ба? Мен жұмыстан кетсем жұмыстан кетейін, кез келген нәрсе. Мен бұрында ол туда біткен қағидам сондай. Мен жұмысын алып қойса да, нансыз қалдырса да, мен айтып кетемін сол нәрсені. Енді осыны қара, осысы. Сен айтып тұрсың қазір, шындық шамбайына бақ тілеп отырсың ғой. Сенің ұстанымың ғой. Бірақ қазақта әдемі сөз бар, ортаға мінезіңмен сиясың дейді бауырым. Мінезді сен өзің түзелемесең, мен түзелемесем, сен түзелемесең, ол өзің түзелінбей жатып, мінезің ашушаңдығыңды, дөрекіліңді түзелінбей жатып, осы мінездің арқасында қара. Егер де ақты ақ қып қаран уақытында айтпасаң, сен мына жер маған керегің ғой, ертең мен жұмыстан қуылып кетемін екен деп, анау бастықтардың артына жағымпазданып, мінезімен сияды екен, жылпылдайтын беретін болсаң, әділдік болмайды, онда біз дамымаймыз онда. Енді қара. Адамдық қасиетіміз жоқ болады. Қара, сен көп нәрсені ашумен жеткізесің. Менде де тағы да қайталап айтамын, ол нәрсе болып қалады сондай нәрсе ашумен жеткізетін. Ашумен жеткізсең кез келген жерде ұтыласың. Ал ақылға кішкене басылып барып жеткізсең, мысалы сен қалжыңдап қалып бағана оттың ғой, бірінші кезде отқан кезде бәрімізді күлдіріп оттың. Вот сондай сияқты ақылмен кішкене дұрыс қулықтың да дұрыс жолы болады. Тек қана бір арам қулық емес. Сондай нәрсені қолдансаң сенде барлық жақсы болады. Ал сен енді қазір расымен де естігенім бойынша әрине мен бізде де келіспеушіліктер болып қалған. Өзіңіз де куәсіз, сіздер де білесіздер деген сияқты. Бірақ сыртқа қарай шығып кетемін да, тасташы оны, анама осылай деген сияқты. Бірақ барып мазасын алып тастасам да, ол менің қателігім болатын еді. Сен өзің қателігіңді мойындап, еркектік мінезіңмен сен қарындасын сыйлай білетін адамсың ғой, дұрыс па? Бұны да бір қарындас сияқты қылып көріп, бопты айып етпе дейсің, ештеңеден ұтылмайсың деп. Енді қара, жоқ, мен бұл жерде салғасқан емес, әңгімең дұрыс, әңгімең жанды, иә? Қара, әзіл әзілімен деген әңгіме бар, дұрыс па? Сен біреу эмоцияны шығып бара жатыр, мен әзілдеп жатырмын ғой, әзілдеп жатырмын ғой деп, ана шекарадан аттап кететін болсаң, ана жерде үлкен дау туындайды. Сосын бет көрсетпейдей дұшпан болып кетесің. Мен айттым, әзілдемей ақ қой деп. Әзілдемей ақ қояқ деп мен ескертіп айттым оған. Ол кезде уже эмоциям шығып бара жатқан көріп тұрсыңдар, бәрін қарап отырсыңдар, дұрыс па? Әйтпесе мен көңіл күйім болған кезде бүкіл мына жерде еркелеп жүретін баламын мен.
Арина жаңа не үшін болмаған кезде оны сен бүкіл көріп тұрсыңдар менен. Арина жаңа не үшін кешірім сұрадым? Қай үшін? Негізі сөйлеп отыр ғой енді Муса өзіне прямо күшті қылып алып атады қыздар деп. Мақұл, Муса сенікі дұрыс. Если мен артық кеткен жерім болатын болса, мен қыз баласым ғой. Мен сенен кешірім сұраймын. Но Муса сенікі де дұрыс емес. Сен жігіт болғаннан кейін сен қызбен салғыласқаның дұрыс болмады деп айтқым келеді. Сен қазір де дайын отсында микрофонды алып. Мен сенен кешірім сұраймын. Но мен сені салғыласқаным келмейді. Арина, егер ер азамат қызбен салғыласуға дейін жетсе, демек қыз бала соған жеткізеді деген сөз. Кейде өздеріңіз білесіздер, сіздер кейде артық кетесіздер. Сіздер ер азаматтың намысы қай жерде ойнайтынын, қай жерде көтеріліп кетіп, кімнің жанды жеріне тиісіп жатқанын сіздер сөз барысында, әңгіме барысында ұмытып кетесіздер. Я, мен білем, түсінемін, қатысушы ретінде әзілдесетін шығарсыздар, қалжыңдасатын шығарсыздар, бірақ адам кейде жақын араласпайтын адаммен, тіпті кеше көріскен адаммен олай бірден төтесінен былай қойып, қайдағы жоқ бір төмен түсіру сөздерді айтқан ол кімнің де болсын жанды жері болып есептелінеді. Егер де сізге біреу сен жеңіл жүрісті қызсың десе, мен солай ойлаймын десе, сіз осы жерде сіз абыройыңыз үшін соңына дейін барасыз ғой, мысалы Арина, я мен сізге мысал келтіріп отырмын. Ал сіз сәл сол сөздің сәл ер азаматтарға тиісті сөзін айттыңыз да, а одан кейін сен қатын сияқтысың деген сөз ол мүлдем артық кетті. Сіз үндемей қоя салуыңыз керек еді, Арина. Мен бүйтіп айттым Альмира ханым, Мусаға жігіт емессің ба? Қызбен салғасқан дұрыс па дедім. Одан кейін айтылды, мен естідім. Уже артық кеткеннен кейін мен айтқаным бар онда Альмира ханым. Мен кешірім сұрап жатыр. Мен жарнамада да кешірім сұрадым Мусадан. Ал Муса маған кеп бүйтіп дегенін Альмира ханым маған да ешкім емес Муса кеп. Біз оны айттық және ол өзінің қателігін түсініп отыр. Ал мен қыз баласы ретінде мен сізге өзім ескерту жасап отырмын, Арина. Сізді Тима жақсы көргендіктен сіздің қай сөзіңіз болсын көтереді және көтере береді де ары қарай. Сіз қандай сөздер айтсаңыз да, бірақ бұл ер азамат сіздің сүйіктіңіз емес қой, сіздің жан жарыңыз емес, сіздің жігітіңіз емес. Сол үшін де адамда кішкене дистанция деген болады, иә, кішкене адам кез келген адаммен сөйлескен кезде түсінесің ғой, ай, осының жанды жері қай жер деп. Мен де кейбіреуіңмен қалжыңдасқанда мен білем қайсысыңа ауыр тиетінін, қайсысыңа жеңіл тиетінін. Мен соған қарап, көңіл күйлеріңе қарап тесетінім бар. Әйтпесе мен де артық кете бермеймін кей жағдайларда. Дәл қазір бізде Арина жарнамадан кейін кешірім сұрасам, әлде қол алсам, әлде мүлдем араласпай кетеме, жалпы Мұса үміткер қабылдай ма деген сұрақтың жауабын бірге білеміз. Қымбатты көрермен, жарнамадан оралдық. Белгі Айжанның қолында жазып алсаңыздар. Қандай белгі, не деп тұр екен? Мен де бағана белгі болған, енді сіз маған сөз берген екесіз, пікірімді айта кетсем. Сөз берген жоқпын мен сіздерге. Былай сөйлесек, құрметті қыздар, құрметті қатысушылар. Мұса мен Аринаның тақырыбын аяқтайық. Екеуі сөйлесіп алсын, бір ауыз сөз. Сосын барып жалғастырамыз. Соңына дейін жандандырудың ешқандай қажеті жоқ. Екі жақтан да ашу, екі жақта да бірдей мінез. Ол кім, бұл кім, сен кім, мен кім деген сияқты әңгімелер. Мәміле келейік, мынау 5 күн жалған өмірде сіз біздесі өтейік, ертең артымызда тек қана жақсы сөздер қалуға тырысын достар. Бірақ енді ішіндегіні айтпау керек деген қағыда жоқ, айтады адам баласы болғаннан. Өзіміз де айтамыз, досыңа айтасың, кейде әкеңе де сөзіңді айтып қалатын жағдайлар болады. Сондықтан да сәл бір-бірімізді дұрысынан түсінейік, сабырлыға келейік. Мұса, жігіт болып бір әңгімеңнен бастасаң, одан Аринаны тыңдаймыз. Сосын барып сіздің үміткер күтесіз бе, күтпейсіз бе шешеміз. Иә, мен ешқандай әңгімем жоқ, жалпы ешкімге ренішім, ешқандай ештеңе жоқ. Өздері тыныш жүрсе, тыныш жүретін адамбыз ғой жалпы. Осындай ше. Мысалы мен айтып кетейін, әлі біткен жоқ мен негізі. Әлі біткен жоқ едім. Жаңа мен ашумен барып қалған, мен агрессияны қорқытып алсам, мен кешірім сұраймын. А бірақ енді жаңағыдай мен де тыңдадыңдар. Әр жігіттің өзінің мінезі бар, мысы бар деген сияқты. Сол тоқтайтын кезде тоқтасақ, әрі қарай күшті араласып, бір-бірімізге еркелеп, шашпамызды көтеріп жүретін жайымыз бар негізі. Тойда әпеден біліп жүрген адамсың ғой негізі. Сосын мен айтсам бола ма, бауыржан? Ләззат хан, болмайды. Кешірімші мен. Болмайды. Болмайды. Арина? Қазір де көріп тұрмыз ғой. Мұсаны бір өкініп, бір менен кешірім сұраған Мұсаны көріп отырған жоқпын. Ренжімеңіздер, қалай бар? Бағана Мұса да айтып қалды ғой. Мен только шындықты айтатын адаммын деп. Мен де только шындықты ғана айтатын адаммын да, Мұса. Қалай бар, солай айттым. Білмеймін, қабылдайсың ба, қабылдамайсың ба.
Өзің білесің әрине де. Ну мен өз пікірімді айттым, қалай қатысушыларға пікір айтам. Тура солай саған да пікірімді айттым. Мен ең соңғы сөзім болсын. Арина қарындасым айналайын. Менің ішімде бар ғой. Сен туралы өте көп ойлар жатыр. И данный момент ашумен өте көп ойлар пайда болды. Соны бар екен деп мен сыртыма шығара берсем, менің адамдық қасиетім, менің еркектік мінезім не қалады сонда? Мен осы нәрсені ақылды саған айтқым келеді. Мен қалай бар солай айтатын адаммын деп айтатын нәрсе болады, айтпайтын нәрсе болады. Ал айтатын, айтып результаты өзіңе өте жағымсыз болуы мүмкін. Осы ақылды түртіп алсаң. Я, болды, мәселе шешілді, оңнан ба әлде солынан ба біз байқамадық. Өз уақыт өте келе шешілер, енді қатысушы болғаннан кейін барлығының ашуы бірден тарқай бермейді. Уақытқа қалдырайық, Мұса. Үміткер қабылдайсыз ба әлде Жансаяны шақырасыз ба? Жансаямен бізде таныстық тоқтаған. Негізі кеше Мөлдір мен осы жерде билегеннен кейін өте көп пікірлер келіп отыр да жалпы. Жалпы Мөлдір екеуі жақсы жарасады және Мөлдір мен Мұса жұп болады деген пікірлерді мен де оқыдым кіріп. Өзің көзқарасың қалай негізі сол қыз туралы? Негізі Мөлдір мен біз баяғыда бір неде отқанбыз ғой. Бірге отырғанбыз. Енді ол қызды мен ол кезде жалпы мүлдем ой болмаған. Бірақ осы жақта отырды жаңағыдай, одан кейін Стамбулға кетіп қалды. Ол кезде біз қалайсың деп жазып тұратындығымыз бар еді. Мен ашып айтайын, шыны керек мен Мөлдірге жазып қалайсың, жұмыстар қалай болады деген сияқты өзім жазып тұратындығым. Неге жазып тұратындығым? Енді бір ой болады, сұрақ белгісі. Бұл кім деген сияқты жалпы. Ал енді бұрын ашып танып білмегеннен кейін сол сұрақ белгісінің артындағы жалпы бұл сәлем қалайсың деген сөздер болатындығын. Енді қазір кеше келді, сондықтан көргенмен қуаныштымын деген сияқты лебізімді білдірдім. Мынау таныстық алаңы болғаннан кейін Мөлдірмен танысып көрсек па деген ниетім болып тұр. Ешқандай сұрақта. Енді жоқ, подачаса. Осы әңгіменің. Иә, осы әңгімен қыздарға бір үндеу болсыншы. Және де көрермендерге. Егер де мені бабник немесе сол сияқты санайтын болсаңыздар, мен ойларыңызға тосқауыл бола алмаймын. Неге? Бұл таныстық алаңы болғаннан кейін үймен тек осы жер ғана. Мен ортада налево направо жүретін қыздар жоқ. Тікелей танысуым керек, мен Алла бұйырып жатса, егер сол қыз болып жатса, үйленуім керек деген сияқты. Сондықтан да ойымды аштым, айттым. Егер кінәлі болсам, онда айтыңыздар, сөгіңіздер міне басым. Иә, енді Жансая дедік, Айнұр дедік, талқыладық, бірақ Мөлдірден бірақ шықтық, иә. Танысып көрейік, егер рұқсат болса. Жоқ, рұқсат қой, әрине ол біздің бөтен қыз емес, біздің өзіміздің қыз, ешқандай бір ойбай, біз ол қызды білмейміз, не деп айтар екен деп те енді нақты айта алмаймыз, не деп жауап беретін. Бірақ енді сіздер жалпы сол бір маусымда отырғаннан кейін жақсы бір қатты жақын болмаса да таныссыздар. Бірақ неге Мөлдір деген сұрақ? Енді мен өзім жоқ нәрсені неған жоқ, жалпы халықтың ықыласы бар ғой. Жаңағы осымен танысып көрсеңізші өткен сияқты деген сияқты, қазір мен уже біреудің пікірлеріне кішкене жүгінетін сияқты болдым ше. Себебі қазір сіз тікелей сұрақ қойыңыз, қандай қыз керек? Қандай қыз керек маған? Маған мен қазір өзімнің арманымда қыз айтатын болсам, ондай қыз болмаған шығар қазір. Бар енді ондай қыздар, бірақ уже тұрмысқа шығып кеткен, Айшвария Рай деген сияқты ондай сондай күшті қыздар енді. Жарайды, қоя беріңіздерші. Кеше енді сіз вальс биледіңіз ғой, иә, көрдік. Сосын біздің Димаш та вальспен сап қойып түш деп қойыпты енді ол. Соны бір қалай деп сұрамайсың ба бұл жігіттен де енді ақыры? А, ойба, кешір, Димаш бауырым, сен ойың бар ма еді? Мөлдір ұнаймасаң? Сен жоқ жоқ, қандай ғой? Мөлдірді бір андай бір зат қыпты сағандай болдыңдар ғой, менікі, сенікі, сен ойың бар ма деген. Ондай ештеңе болған жоқ әлі, Димаш. Ештеңе болған жоқ. Не ғой? Мынандай ғой. Ондай тұрған ештеңе жоқ, әп-әдемі қыз, иә. Былай келген кезде мына жерде бір кез келген жігітте бір қарағанда бір танысы келіп қалатындай бір ой туындап қалады. И сондай да бір ой маған туындап қалған, несін жасырамын оның. Бірақ мен де бір пікірім қазір бүйтіп ойланып отырмын да, и қазір Аринаны қарап отырмын. Арина мен Мөлдір негізі жақсы дос болған ғой екеуі. Жақсы достар бір біріне ұқсас келеді дейді. Сол бір енді мен ойымша екеуің вообще кембин сияқтысыңдар Мөлдір екеуің. Енді ол жағын уақыт көрсетеді. Мен ана алдыға түсіп жүгіріп, сен үйткен сияқтысың шыға деген. Енді бір пікір айтқанда сияқтысың деп жібереміз бар ғой енді, сол айтып тұрғанмен. Мәке кешір. Мен айтып отырмын, қорқып қалдық қой тегін. Келсін Мөлдір, мінезіміз болса екеуміз екі жаққа кетеміз. Келіспесек, иә. Көрейік. Келмесе өзінің таңдауы. Менің өмірім тоқтап қалмайды. Басқа қыздарды күте береміз. Жоқ, сіз жаңа айтып қалдыңыз ғой, халықтың ықыласы болғаннан кейін менде бір сондай ішімде де ұшқын пайда болған сияқты деп. Бірақ сіз қызға нақты тоқталмадыңыз да, мысалы негізі ұнайды, мінезі осындай, өзі мис болғаннан кейін мис кімге ұнамайды деген бір сөздерді айтпадыңыз ма? Мына жерде Айнұрдың аты қозғалып отыр ғой. Мен Айнұрға мен кешірім сұраймын, сені осындай былық байларға араластырып жібергенім үшін. Негізі атам қарайды мені ше, шардыра.
Әбіл атама жалын сәлем. Ол жақтан қарайды, иман звондайды да, қарсы эфирден кейін. Ай, осы қызылы көйлекті көресің ау, қызылы көйлек деген жақсы. Енді көзіне түсіп екен жалпы, өте жақсы қыз, мен білемін жалпы. Мінезі керемет, өзі биші. На, бір ойыңыздың бір бөлшегіне тұрғызып қоймаңыз, шығарып тастаңыз бірден, иә? Кешірім сұрағаннан кейін. Мен айтып отырмын ғой жаңа, потому что сіз көп нүктемен аяқтап жатсаң мен соң. Мен сұрақ бергісімен қалдық қой деген сәлем қалайсың? Жоқ. Айнұрдың есімі жаңа, сіз тілге тие кеткеннен кейін, мен соны сен айтқым келіп отыр. Өте жақсы қыз, өте керемет қыз маған, иә, басында кәдімгідей атам екеуміздің вкусымыз ұқсайды десең. Жалпы атам өйтіп көзіне алған екен жаңағы, түртіп алған екен. Осы қыз неге көрмейсің? Жақсы қыз ғой деген сияқты. Сондықтан атаңыз мөлдірді айтпады ма енді? Мөлдірді көрген жоқ қой енді. Кеше хабарласқан жоқ, что-то тойдан кейін мүмкін хабарласар ма деген сияқты. Жоқ, сонау бір маусымда отырған кезде ондай бір ойлар болмап па еді? Ол кезде мен басқа жақта болғанмын. А-а. А, жарайды, қоя беріңіз. Мөлдір шақырамыз сонымен. Ау, Димаш. Айта кетсем болады ма? Қазір ойланып отырмын да мен. Жігіттікті қасиетте бір сондай болу керек пе? Или дұрыс емес пе? Мен өзім түсінбей отырмын енді. Қазір түсіндіре кетсеңіздер, бірақ енді қараңыздар да. Басында аяулым дедік, ә? Шақырдық. Енді бұл менің өмір тоқтап қалған жоқ қой деп дальше жалғастырып кетті. Келесі үміткер келді. Омен де енді сол қалдық болып, енді өмір тоқтап қалған жоқ қой деп жалғастырып кете береді. Енді бір еркек деген мен ойымша ойлаймын да, бір адамды бүйтіп таңдаған соң барып, аяулымды бұл өзі таңдады ғой. Базар жоқ, жансай кеп таңдап келді. Бір таңдауды бір до конца ету керек па деп ойлаймын да, сәл-сәл ортасына дейін хотя бы да. Бұл жерде де бағана меруерт, ойбай кім, мөлдір болмаса да енді басқасы да болады ғой деген сияқты айтып қалды. Мен ойлаймын, соны естігеннен кейін барып мөлдір шыны керек. Жоқ, Димаш, сіз мөлдірді қызғанып отырсыз ба? Қызғанып отыр ғой, қызғанып отыр. Әлі келмей жатқан мөлдірді сіз қызғанып, қандай пікір айтарыңызды білмей, дөп түсіп сонда Мұса шақыра береді, Мұсаға бәрі бола ма деген сұрақ қойып отырсыз ғой. Мен саған енді ақылымды айтайын, ақылым керек болса аларсың, керек болмаса сен енді бір төбе баласың ғой, былай қарасаң, жігітсің ғой. Көрейік. Елге ақыл айтып жүрген, ел басқарып жүрген азаматсың ғой. Ақыл ішіңе. Былай бауырым, егер де мен біреуге ғашық болатын болсам, баспен кететін болсам, мен до конца барамын. Жаңада көрдіңдер ғой, мінез бар адам менше. Ал егер де еркек болғаннан кейін сен мың қыздың арасынан болашақ жарыңды, болашақ балаларыңның анасын сен бір таңдап жүріп табуға, алуға, қолынан ұстауға сен қақың бар. Сен ешкім запрет қойған жоқ, тем более осындай программаны ашып бергеннен кейін мына жаға кімнің де болса таныстыққа шансы бар. Жоқ, қарада, біз не жерде сен айттың ғой, бір ұнату деп тұрсың да берді. Сен аяулыңды мысалы, әшейін бір көшеден көріп қалып, Инстаграм көріп қалып, ұнатып шақыра салсаң да, шақырып қалдың ғой былай келген кезде. Бірақ ондай беталдық болмайды ғой, әркім сырттан көріп қалып, мынаны шақыра салайықшы, шақыра салайықшы деп. Адам бала сырттан көріп қалып, мен анаған ғашық болып қалдым, мынаны шақырайыншы, мен осыдан болашағым көремін деп, бұл жерден жобалан кетіп қаламын деп бір нәрсе айтқан сияқты болып шақырдың да, ал енді бұл жерде ортасынан кетіп қалдың кеметте мысалы. Кімді мен бұл жобадан кетіп қалатын сияқты, неге асыра сілтеп отырсың сен? Жоқ, аяулымды шақырдың және де кемеймін деген еді, қолыңды бір сілтеп келесі қызға көштің, одан кейін орындағанда қолыңды бір сілтеп тағы мөлдірді шақырсам, егер ол болмай қалса тағы көре береміз ғой деп емес, бір қызға тоқталып сол үшін күрессең қайтеді деген сияқты. Енді мен шындығымды айтып жатырмын, қазір мен сіздерге асыра сілтеп, ойбай мен мөлдірді сонау екінші сезоннан бері ғашықпын, басым кетіп жүрсің, онда неге әрекет жасамадым мен онда? Мен ашып айтып отырмын қазір, ғашық емеспін. Сіз демек осы күнге дейін ғашық болмадыңыз? Ғашық бола алмай жүрмін қозы. Жақсы, енді Мұса, осы күні, демек бүгінгі күні сағат 18:30-ға дейін мөлдір жауап бере ме, не деп жауап береді, нақтысын мен айта алмаймын, қазір сөйлесіп жатыр біздің редакторларымыз, ол кісі телефонын алмай жатыр дейді, одан кейін міндетті түрде жауабын бере жатармыз, ертең келе ме, жоқ па, сіз сол сөзіңізде тұрасыз, иә, мөлдір. Бір камераға қарап шақырыңызшы, мөлдір. Сәл-сәл дұрысынан. Ұялмаңыз енді, барлығын істегенде бұдан ұялмайтын шығарсыз деген ой енді. Жоқ, мен артық ой сізді айтып отырмын. Турциядан келген сонау, Стамбулдан келген мөлдір. Кеше эфирде болған мөлдір. Тойға келген мөлдір. Тойға келген мөлдір. Мисс мөлдір. Ай, болды, қатты еркеле. Жалпы мөлдірмен танысып көргім келеді, егер де осы жолдаман көріп отырған болсаң, мен сені шақырамын осында. Сен шақырасың ба? Танысып көр. Жақсы. Танысып көруге шақыруда. Мөлдір танысып көруге жайғанда, танысып көргісі келеді. Иә, өзіміздің қызсыз ғой енді, жоқ деп, басқа деп айтсаңыз да түсінеміз, барлығын түсінеміз. Бірақ енді иә деген жауапты күтеміз. Қалай деген менде жарасымды жұп сияқты біздің көзімізге әрине әдемі болып жарасасыздар. Жақсы, Мұса, жайғасыңыз. Енді 2 сағат сізді талқыладық, ажанды 2 сағатымыз алды.